саламатсыздар, ертінді құрамын өрнектеу тәсілдері. Біз мысалға екі ертінді алып көрейік. Ол ертіндінің біреуін дайындау үшін 200 грамм суға бір шай қасық тұз салайық, ал екінші ертінді дайындау үшін 3 литрлік банкаға бір шай қасық тұз салайық. Осы алынған екі ерітінді бір-бірінен ерекшеліне ма? Әрине, бірінші ерітінді ол тұзды болады, және осы алынған екі ерітіндінің қайнау температурасы, қату температурасы, яғни қасиеттері әртүрлі болады. Сонымен, мынау еріген заттың ерітіндіге қатынасы, яғни концентрация деп аталатын, осы қатынасына сәйкес ерітінділердің қасиеттері өзгеріп отырады. Біз бүгін ерітінді құрамын сандық өрнектеу тәсілдерін қарастырамыз. Массалық үлес. Массалық үлес дегеніміз не? Ол ерген зат массасының ерітінді массасына қатынасы. Бірлік үлеспен немесе пайызбен өрнектеледі. Егер пайызбен өрнектелетін болса, оны біз 100%-ға көбейтеміз. Бұл омега символымен белгіленеді. Мына жерде осы массалық үлесті анықтау үшін қажетті түрлі формулалар келтірілген. 10%-дық ерітінді деген ұғым нені білдіреді? Бұл ерітінді массасы 100 грамм дегенді, яғни 100 грамм ерітінді де 10 грамм еріген зат дегенді білдіретін ұғым. Ал енді еріткіш массасына келетін болсақ, онда еріткіш массасы ол ерітінді массасынан еріген затты массасын алып тастағанға тең болады. Яғни біздің жағдайымызда еріткіштің, яғни судың массасы 90 грамм болады. Есеп қарастырып көрелік. 300 грамм 20%-дық калий перманганаты ерітіндісін дайындау үшін қажет болатын еріген зат массасы мен судың массасын анықтап көрейік. Яғни алдымен есептің берілгенін жазамыз. Мұнда калий перманганатының массалық үлесі берілген, ол 20%. Ерітінді массасы берілген 300 грамм. Біз табуымыз керек еріген зат, яғни калий перманганатының массасын және еріткіштің, біздің жағдайымызда еріткіштің ролін су атқарып тұр, массасын анықтауымыз керек. Шешуі. Алдымен массалық үлестің формуласын жазып аламыз. Массалық үлестің формуласы біз жоғарыда айтып өткенде, еріген зат массасының ерітінді массасына қатынасына оны 100%-ға көбейткенге тең болады. Осы формуладан біз ерген зат массасын тауып алайық. Ерген зат массасын табу үшін массалық үлесті ерітінді массасына көбейтіп, оны 100%-ға бөлеміз. Яғни 20%-ды 300 граммға көбейтіп, оны 100%-ға бөлгенде, біз калий перманганатының 20%-дық ерітіндідегі массасын табамыз, ол 60 граммға тең болады екен. Енді судың массасын табу үшін біз ерітінді массасынан ерген зат массасын алып тастаймыз. 300 грамм ерітіндіден, ерітінді массасынан 60 грамм калий перманганаты ерітін массасын алу арқылы біз судың массасын анықтаймыз. Яғни есептің жауабы калий перманганатының массасы 60 грамм, ал судың массасы 240 грамм болды.
келесі ерітінді құрамын өрнектеу тәсілінің бірі бұл малярлық концентрация. Малярлық концентрация дегеніміз ол еріген зат мөлшерінің ерітінді көлеміне қатынасы. Есеп шығарғанда көбіне ерітіндінің малярлығын, малярлық массасын М әрпімен белгілейді. Мысалы, 3 малярлы, яғни 3 жанына М әрпі белгіленеді, малярлық заттың мысалы көлемін тап десе, яғни ол сол ерітіндідегі заттың малярлық концентрациясы 3 моль бөлінген литр дегенді білдіреді. Тағы да есеп шығарып көрек енді малярлық концентрацияға. Көлемі 300 миллилитр ерітіндіде калий хлоридінің 11,5 граммы ерітілген. Еріген заттың малярлық концентрациясын есептеп табуымыз керек. Алдымен берілгенін жазамыз. Яғни берілгені бойынша бізде көлем 500 миллилитр. Дегенмен малярлық концентрацияның өлшем бірлігі моль бөлінген литр болғандықтан біз 500 миллилитрді литрге айналдыруымыз қажет. 500-ді 1000-ға бөлу арқылы біз ерітінді көлемі 0,5 литр екенін анықтаймыз. Зат массасы, яғни калий хлоридінің массасы берілген 0,15-ке тең. Біз табуымыз керек тұздың, яғни калий хлоридінің малярлық концентрациясын. Алдымен біз малярлық концентрацияның формуласын жазып аламыз. Яғни тұздың массасы бөлінген сол тұздың малярлық массасы көбейтілген ерітінді көлемі. Енді тұздың, яғни калий хлоридінің малярлық массасын анықтаймыз. Ол бізде 74,5 грамм бөлінген мольге тең болады екен. Енді осы малярлық массасын орнына қойып, малярлық концентрациясын анықтаймыз. Малярлық концентрациясы жуық шамамен алғанда 0,131 моль бөлінген литрге тең болады екен. Келесі эквивалентінің малярлық концентрациясы. Эквивалентінің малярлық концентрациясы малярлық концентрациядан айырмасы не болады? Эквивалентінің малярлық концентрациясында бізде формулада егер байқап отырсаңыздар, малярлық масса емес, эквивалентінің малярлық массасы, зат мөлшері емес, эквивалентінің зат мөлшері, эквиваленттік факторды есептеудің өзінің арнайы жолдары болады. Келесі кестеде эквиваленттік факторды есептеу үшін формулалар және мысалдар келтірілген. Мысалы, қышқылды алатын болсақ, қышқыл үшін эквиваленттік фактор бір бөлінген сол қышқылдың негіздігі. Яғни, бұлайша айтатын болсақ, сутек иондарының саны болады. Мына жерде мысалдар келтіріліп қойылған. Ал негіз үшін ол бір бөлінген негіздің қышқылдығы. Мұнда да мысалдар келтірілген. Ал тұзда бір бөлінген сол металл атомының саны көбейтілген сол металдың валенттілігі. Мына жерде қышқылдық негіздік реакциялар үшін және тотығу-тотықсыздану реакциялар үшін эквиваленттік факторды есептеу формулалары мен мысалдар берілген. Енді осы эквивалентінің малярлық концентрациясына есеп шығарып көрейік. Құрамында 18 грамм тұзы бар 0,02 нормальды деп балалар эквивалентінің малярлық концентрациясын айтады. Егер малярлық концентрацияны малярлы деп үлкен М әрпімен белгілейтін болса, ал эквивалентінің малярлық концентрациясын нормальды деп кішкентай N әрпімен белгілейді. Енді осы есепте біз ерітіндіні көлемін табуымыз керек. Ол үшін бірінші біз берілген жазамыз, яғни тұздың магний сульфатының массасы берілген, және мен жаңа айтып өтіркендей, мынау N деген ол эквивалентінің малярлық концентрациясы дегенді білдіреді, яғни 0,02 моль бөлінген литр. Біз табуымыз керек ерітінді көлемін.
Алдымен біз магний сульфаты эквивалентінің малярлық массасын анықтаймыз. Біз жаңа жоғарыда кестеде айтып өткенбіз. Яғни, мынау, бұл тұз, магний сульфаты тұз болғандықтан, бұл жерде бөлімінде металл атомының саны көбейтілген сол металл валенттілігі болады. Яғни, бұл қосылыста, бұл формулада магний атомының, магнийдің бір атомы қатысып тұр, және магнийдің валенттілігі 2-ге тең. Сондықтан эквиваленттік фактор 2-ден 1-ге тең болады. Оны біз сол магний сульфатының малярлық массасына көбейту арқылы магний сульфатының эквивалентінің малярлық массасын аламыз. Енді осы магний сульфатының эквивалентінің малярлық массасын біз эквивалентінің малярлық концентрациясын есептейтін формулаға қойып, осы формуладан ертінді көлемін тауып аламыз. Ертінді көлемін табу үшін біз зат массасын алымында, ал бөлімінде сол эквивалентінің малярлық концентрациясы көбейтілген эквивалентінің малярлық массасы болады. Міне, мәндерін орнына қою арқылы біз ертінді көлемінің 15 литрге тең екендігін табамыз. Яғни жауабы ертінді көлемі 15 литрге тең болады. Келесі ертінді құрамын өрнектеу тәсілдерінің түрі бұл маляльдік концентрация. Маляльдік концентрация еріген зат мөлшерінің еріткіш массасына қатынасы. Бұл жерде, яғни, еріген зат мөлшерінің 1 килограммдағы мөлшерін анықтайды. Өйткені, маляльдік концентрацияның өлшем бірлігі моль бөлінген килограмм. Енді есеп қарастырып көрелік. Яғни, 3 грамм несеп нәрді 500 грамм суда еріткен, енді осы алынған ертіндідегі заттың маляльдік концентрациясын есептейік. Берілген жазамыз, яғни бізде несеп нәрдің массасы берілген, және еріткіш массасы 500 грамм деп берілген. Бірақ біз жоғарыда айтып өткендей, өлшем бірлігі маляльдік концентрацияның моль бөлінген килограмм, сол үшін біз 500 грамды килограммға айналдырамыз. Яғни 500 грамды 1000-ға бөлу арқылы 0,15 килограмм деп сол килограммен еріткіш массасын тауып аламыз. Енді біз табуымыз керек маляльдік концентрацияны. Маляльдік концентрацияның формуласын жазамыз. Яғни, алымында несеп нәрдің массасын, біз бөлімінде несеп нәрдің малярлық массасы көбейтілген еріткіш массасы. Мына жерде үлкен әріппен қате кетіп қалған, негізі мына жерде кішкентай масса. Енді біз несеп нәрдің малярлық массасын тауып аламыз. Несеп нәрдің малярлық массасы бізде 60 грамм бөлінген мольге тең болады екен. Енді осы малярлық, несеп нәрдің малярлық массасын формулаға қойып, біз несеп нәрдің маляльдік концентрациясын тауып аламыз. Ол 0,1 моль бөлінген килограммға тең екен. Келесі мольдік үлес. Мольдік үлес дегеніміз жүйедегі еріген компоненттің, яғни еріген құрамдас бөліктің зат мөлшерінің жүйенің барлық компоненттерінің зат мөлшеріне қатынасы болып табылады. Ал енді ерітінді титрі деген бар, ол 1 литр ерітіндідегі еріген зат массасы. Бұл жерде өлшем бірлігі грамм бөлінген миллилитр. Есеп қарастыралық, яғни этанолда этил спиртіндегі 96% спирт пен судың мольдік үлесін есептейік.
Бізде берілген этанолдың массасы 90 грамм, яғни біз жоғарда айтып өткеміз 96% деген, яғни 100 грамм ерітіндіде 96 грамм зат бар дегенді білдіреді деп. Ал енді еріткіш массасы 4 граммға тең болады. Біз табуымыз керек спирт пен судың мольдік үлесін. Формуласын жазамыз берілген. Енді формуладағы бұл жердегі зат мөлшерін тауып алу үшін біз мына су мен этанолдың жеке-жеке малярлық массаларын тауып аламыз. Ол сәйкес 18 грамм моль және 46 грамм мольге тең болады. Енді формула бойынша зат мөлшерін анықтаймыз. Зат мөлшерін анықтау үшін біз этанолдың массасын оның малярлық массасына бөлеміз. Сонда бізде 2,109 мольге тең болады екен. Ал судың мөлшері, зат мөлшері 0,122 мольге тең болады екен. Енді біз осы тапқан зат мөлшерін пайдалана отырып, этанол мен судың мольдік үлестерін есептейміз. Яғни этанолдың мольдік үлесі 0,905 тең болады екен, ал судың мольдік үлесі 0,096 тең болады екен. Міне осылай, осы формулаларды қолдана отырып, біз спирт пен судың мольдік үлесін анықтадық. Титрға есеп қарастырайық, яғни 500 мл ерітіндіде 8 грамм натрий гидроксиді ерітілген. Енді осы ерітіндінің титрін анықтаймыз. Бізге берілгені натрий OH-тың массасы 8 грамм, ерітінді көлемі 500 мл. Біз бұл титрді анықтау кезінде мл-ді литрге айналдырмаймыз. Өйткені титрдің өлшем бірлігі грамм бөлінген мл. Біз табуымыз керек ерітінді титрін. Формуласы белгілі, ол зат массасының ерітінді көлеміне қатынасы. Тағы да қайталап айтам, өлшем бірлігі грамм бөлінген мл. Енді осы формулаға берілген шамаларды қою арқылы біз ерітінді титрін анықтап аламыз. Яғни ерітінді титрі 0,016 грамм бөлінген миллилитрге тең болады екен. Міне, балалар, біз сіздермен ерітінді құрамын сандық өрнектеу тәсілдерін қарастырдық, есептер қарастырдық. Назарларыңызға рахмет.